Бірнеше жыл бұрын тұрмысқа шықтым. Күйеуім екеуміз бір-бірімізді сүйіп, үлкен махаббатпен қосылдық. Ертерек сәби сүйіп, балалы болғымыз келді. Бірақ дәрігерлер маған сен ешқашан бала сүйе алмайсың деп бедеулік диагнозын қойды. Сол кезде мен кезінде қия басқан қателіктерінің кесірінен екенін түсіндім. Аяғым ауыр екенін білген кезде мен 16 жаста болдым. Шападан жалғыз қалып мен не істерімді білмедім. Ерте жүкті болған қыз психологиялық дағдарысқа ұшырайды. Және де ерте жүкті болған қызды депрессия, созылмалы шизофрения, ашық түрлі шизофрения және неврастения ауруларына шалдықтырып жатады. Шарасыздықтан жасанды түсік жасату керек деп шештім. Медициналық жолмен жүктілікті тоқтатудың психологиялық, физиологиялық зиянды жақтары жетіп артылады. Аборт жасату күшті инфекциялық асқынуға, жатыр мойынның қабынуына, етек кір циклының бұзылуына және күрделі гормоналды бұзылыстарға алып келеді. Оны тіпті ең білікті деген маман жасағанның өзінде ең ауыр жағдайда жатыр қабырғасының бүтіндігі бұзылады, яғни жатыр тесілуі мүмкін. Бұл сөзсіз бедеулікке алып келеді. Болашағыма өз қолымен балта шапқанымды өте кеш түсіндім. Осының барлығы мен өмірімде орны толмас, жазылмас шараға айналды. Бұл оқиға менің құрбыларыма үлкен сабақ болса екен деймін.